Қырғыз оппозициясының лидері Өмірбек Бабанов жексенбіде өткен президенттік сайлауда жеңілгенін мойындады. Бұл турасында ол осыдан бірнеше сағат бұрын мәлімдеме жасады. Және де оппозиционер наразылық акциясын жоспарлап отырмағанын айтты. Дегенмен Бабановтың штабы сайлау ережелерінің бұзылуына қатысты шара қолдануы мүмкін деп хабарлайды Рейтер агенттігі. Ал Еуропадағы қауіпсіздік пен ынтымақтастық ұйымының мәлімдеуінше, дауыс беру кезінде көптеген және айтарлықтай процедуралық проблемаларға жол берілді. Сонымен қатар ОБСЕ пікірінше сайлауда бәсеке байқалып, үгіт-насихат науқанында еркін өтсе де, мемлекеттік ресурстарды дұрыс пайдаланбаумен бюллетендерді сатып алу оқиғалары алаңдатпай қоймайды. Естеріңізге сала кетсек, Қырғызстанда билік алғаш рет бейбіт жолмен ауысып жатыр. Алдын ала мәліметтерге қарағанда, бұрынғы премьер-министр Сооронбай Жээнбеков 54%-дан астам дауыс жинап жеңіске жетті. Ал Бабанов 33%-ға жуық дауыспен екінші орыннан көрінді.